Мына бір мәліметті қайталап берсек артық болмас. Менің атым Қожа. Кәдімгі фильмдегі Қожаға ескерткіш қойылды. Бердібек Соқпақбаевтың повесі бойынша түсірілген режиссер Абдолла Қарсақбаевтың бұл туындысы осыдан 60 жылдай уақыт бұрын экранға жол тартқан. Содан бері көрерменін жалықтырмай келеді. Фильмнің бас кейіпкері Қожаның тас мүсіні енді елордадағы Жетісу саябағында тұрады. Қоладан құйып гранитпен қаптаған жаңа мүсінді Қожаның рөлін сомдаған актер Нұрлан Сегізбаевтың өзі де тамашалады. Образ герой нашего времени. Бұл әрбір жас қазақстандыққа арналған мәдени дүние. Ескерткіш орнатылғанына өте қуаныштымын. Балалар Қожаның жақсы тұстарын бойына сіңіреді деп үміттенемін.